Жаңақала аудандық мектептен тыс жұмыс орталығының Жұртұмар ақындар мектебінің оқушысы Ғилымхан Ақбаян. Мұқағали Мақатаев, «Өмір сүрейік алмасып». Жапырақ жүрек жас қайың, жанымда айырбастайын. Сен адам бола бастасаң, мен қайың бола бастайын. Келісесің бе, жас қайың? Көрінер мүмкін кім керсі, өміріңді маған бір берші. Дүрбелең мынау өмірді қайың көзімен бір көрші. Қайың боп мен де бағайын, орманнан орным табайын. Беймәлім мынау өмірге қайың көзімен қарайын. Сен дағы жерден нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдым. Біреуден сен де жаралдың, біреуден мен де жаралдым. Тілі жоқ жансыз қайыңсың, айырмашылығым адаммын. Сондықтан ұзақ жасарсың, құрдасы келер заманның. Мендегі бары бір жүрек, ол өлсе, мәңгі кеткенім. Сендегі семсе мың жүрек, келгенде жасыл көктемің. Тірілер қайта дүркіреп, бар жоғымен де бір жүрек. Жапырақ жүрек жас қайың, жанымызда айырбастайық. Адам боп тұрсаң қасқайып, қайың боп тұрам қасқайып. Келісесің бе, жас қайың? Тәуекел айырбастайық. Өмірге өмір жалғасып, анамыз жерге жармасып, бірде адам, бірде қайың боп сүрейік өмір.